Егер де мен әкім болсам. Әкім мырза, сіздің телефоныңызға президент хабарласып жатыр. Бос емес деші. Те, ойнап айтамын, ойнап айтамын, әкелі. Алдыма отырын. Әкімсіз ғой сіз? Құжаттарды Әкім мырза, сізге бір сұрақ. Сіз осы қалай көтерілдіңіз? Қалай көтерілдіңіз? Иә. Лифтпен көтерілдім. Бөлінген миллиардқа 2 мектеп, 2 садик сал, зачек қалып жатса, горилла алса ше. Горилла? Аха, жасылын аласың ғой. Әңгіме айтсаңдаршы, шама қызық болсын. Так, Гүлзипа, маған бір кофе. Андай біртүрлі ауылдың әкімі сияқты мынандай. Гүлзипа, кофе. Гүлзипа. Бәрін қойып тура жолға түсу керек еді ше. Ол үшін жол салсаңызшы, әкім аға. О, а сен сөйлейсің ба? Аха, көтіңді әлі жүрейін ба? Мұғалім болсам. Ағай, сабақ басталып кетті. Орындарыңа отырың. Так, числоны жазыңдар. Бүгін қазанның асты күйі. Қазақ тілінде неше септік бар? 7 септік бар. Жоқ, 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 жоқ. 8 септік бар екен. 8-шісі қандай? Антисептік. Ертең сабақтарың оқымасаңдар базарда тиктокер болып кетесіңдер. Ой, тиктокер болғым келмейді. Оқы онда сабағыңды. Бізге де айтсаңдаршы, күлейік та. Ағай, да еңкейдіңіз ғой, бұтыңыз жыртылып қалған ғой сіздің. Кәні? Кім класста темекі шегіп жүрген? А? Манас қой, ағай. Манас! Бір штук темекі бар ма? Ағай, сіз мектеп кезінде физикадан 3-ке шыққан екенсіз ғой, қалай мұғалім болып жүрсіз? Ты на физику не смотри, я духом сильный. Көрінбейсің ғой. Ой, көрінбегенде кеше Австралияға барып қайтқанмын ғой. Ана кенгурының баласы қалтасынан түсіп қалыпты. Соны салып келдім бар. Оңай емес, оңай. Өзің не алдың? Сол үйде Роналдоны күтіп отырмын. Жаңа кеше балам фифа ойнамады, дұрыс теппейді дейді да. Өзіне айтсаң, ол Роналдоны дедім, шақырып бер дейді. Жаңа шақырған том ғой сол. Мәке, а? Мынау тауды бар ғой, чуть-чуть бері қарай жақындатып алсақ, сабыра жасап, ақша шығарып, теңге шығарып, иә? Сөйтейікші. А то ана чуть-чуть алыстырып алсам, мына танкім тұр ғой, танкім сол жерге дәл. Танк алдың ба не? Иә, ана кеше балам GTA ойнап танк әпер деп алғам ғой. Ана басын бүйтіп шетке бұра саламыз сонда. Үйлерің ыстық емес па? Жоқ, кеше Антарктидадан мұз алдыртқан пингвиндермен бірге залға қойып қойдық та, залға кіріп шығып жүр. Артық охранник жоқ па еді? Неғылды? Бля, анау балама автомат алып бергенмін ғой. PUBG көріп тастап, ана охранник, 4 охранник атып тастаған ғой басынан. Баспана керек еді. Баш, ұшатын ит сатып алдым ғой. Қойшы, сілей енді мына. Рас, сенбейсің бе? Қайсы қойшы? Мына мына. Ұшып кетті ғой. Подругаң. Қандай вечер, Макс? Алдындағыдай сопиып 20 баламмен бір өзім отпаймын ба? Сөйтіп отырасың? Болды, болды, бара беремін. Мен білесің ғой, бара беремін ғой. Влажный салфетка бар ма? Жоқ. Кішкене қызсың ғой, өзіңе қарап влажный ұстап жүрмейсің ба? Ой, пиздец, біз туылғанда влажный ұстап туылатын бек. Ой, сорлым, анасы мен сен қыз жоқ, оң қолы мықты деп ішемін, черт екенсің ғой. О, Мағрипа, если чё, бүгін бос болсаң, клубқа барып қайтпадық па? А, жо, бүгін тренировка бар еді ғой. Бір апта болды, біреу звондап, скрытиймен қанын ішіп жүр ше. 2 күн болды сол звондамай қойды, кәдімгі бір түрлі болып жүр. Кеше Айкаға көйлегімді бергенмін ғой, ананың гигиенасы деген көйлегім деп ауырып қалған ғой ше. Қалай, қалай? Деп қалған ғой шынында. Қызық болды ғой, Гауһардың үйіне барамын да, папа сіз кондор шешіп отырып нөл дейді, тоңқайып өл деймін ғой. Досың. Саламатсыздар ма, мына жерде кім? Уағалейкум ассалам, қалайсың бауыр? Құрт қалса родной. Ыстық жаңа ғана тауықтың астынан алып шықтық. Мына жұмыртқаның ерекшелігі үйіңе апарып жарасын, сосискасымен түседі ғой ішінде. Колбасы бар, бізде бар және Африкада негрлерде бар ғой родной. А? Через Африка фурамен алып келеді. Просто нан бар жерде ән бар дейді. Мынаны бір тістейсің де ән айта бересің ғой родной. Әні қай жерде оның? Мына жерде плей дейтін несі бар, соны басасың. Родной, шашлык ұрасың үйіңе апарып. Оның бір қосатын бірдеңелері бар ма екен? Родной, жындысың ба, мынаның бәрін Африкадағы балдар мұрындары қанап тұрып терді осыны родной. Бәрі бар ғой бізде родной. Чё за? Фунчоза ғой родной, фунчоза. Алмайтын шығарсың бірақ соңында. Мына мороженое жеп көрсе сен ағаюдың аяғының дәмі шығады ғой родной. Ағаюдың аяғын жеп дәмін көргенсің ба сен? Жоқ, жоқ. Міне ғой родной, осының ішінде бар ғой. Математикадан 7-ге шыққан ғой, 1 минутта есептеп беремін ғой. Міне ғой родной. Осақ па? Оптовый магазин ғой родной. Любой время есігін теуіп көрші, есіктің ақшасын төлейсің да, ішіне кіріп заттарын ала бересің. Ақша лақтырайын деп жатсың ба? Иә. Номер айтайын ба или угадать етесің ба? Болсақ. Этот парень был из тех, кто просто любит. Денсаулығы дофига сияқты ғой ананың да. Неменеге жыртылып тұрмын? Неменеге жыртылып тұрмын? Денсаулығы бірақ пышақ қой, так. 15 ақ жыл ғой, түк емес қой. Көтің қысып жүр, е. Все, брат. Түсіндің ба? Давай. I'm a bad boy doing good things. Got a lemonade with chicken wings. With a bad bitch and she quite thick. So I might just pop myself a chain tonight. Slim shawty with a tank top. I'ma let him.